мәдениет қоғам мен адам арасындағы рухани байлықтың қазығы. Күн сайын біз сіздерге осы саладағы ең маңызды жаңалықтарды баяндайтын боламыз. Сіздермен бірге мен Айгерім Қали, мәдениет жаңалықтары хабарының түсірілім тобы Астаналық Жастар театрында. Әлем халықтары билерінің тұңғыш республикалық байқауы еліміздегі талантты бишілердің басын қосты. Ұлттық нақыштағы өнер Үндістан жұртшылығын баурады. Бір күннің ішінде бірнеше істің нәтижесін шығару көптің қолынан келе бермейді. Ол үшін күн тәртібі жоспарын тыңғылықты ұйымдастыруға жет. Айман Мұсақожаева осы сөзіміздің үлгісі іспеттес. Ол Қазақ ұлттық өнер университетін басқарып қана қоймай, гастрольдік сапарларында назардан тыс қалдырмайтын музыкант. Өнер иесі өткен жылды қорытындылап, шығармашылық жетістіктерін баяндап, келер жылдың жоспарларымен бөлісті. Еске сала кетейік, 2015 жылдың 1990-да Шабыт университетінің шығармашылық ұжымы еліміздің бірінші скрипкасымен бірлесіп, Үндістанда концерт өткізді. Мы давали концерты, очень много. Біз ұйымдастырған концертке өте көп тыңдарман келді. Бұл расымен де таңғаларлық жайт. Концерт жексенбі күні ұйымдастырылғандықтан саябақтағы барлық бұрыштарға жарнама ілуге рұқсат берілді. Біз ол жерге барғанымызда әдемі сахнаның куәсі атандық. Акустика өте жақсы қойылған. Біз Вивальдидің жыл мезгілдерін ойнадық. Жалпы Гайденнан бастап Моцарттың шығармаларына дейін шырқалды. Музыканттар шетелдік өнерсүйер қауым назарына классикадан бөлек отандық композиторларында туындыларын орындады. Айман Мұсақожаеваның айтуынша, Дели тұрғындары ұлттық нақыштағы шығармаларға ерекше қызығушылық танытты. И в концерте, конечно, прозвучали. Концерте Тілес Қажғалиевтің туындылары, Алмас Серікбаевтың шалқыма шығармасы орындалды. Және мен әрдайым Нұрғиса Тілемдиевтің Аққу және Ата толғау күйлерін орындаймын. Бұл туындыларды мен скрипкаға өзім қостым. Өткен 2015 жыл Айман Қожабекқызы үшін гастрольдік сапарлар мен түрлі шараларға толы болды. Келіп жеткен 2016 жылдың күнтізбедегі жоспары тығыз. Көктемде Халық әртісі симфониялық оркестрмен бірлесіп, Мәскеулік консерваторияның үлкен залында өнер көрсетпек. Ал жаз бен күз уақыттарында Еуропаға гастрольдік сапарға аттанады. Өткен 2015 жыл еліміздегі шығармашылық ұжымдар үшін жемісті болды. Тізімнің қатарында көпшілікке танымал шалқыма би тобы да бар. Өнер иелері біздің түсірілім топты өз дайындықтарының біріне шақырды. Ұжымның өткен жылға жасаған қорытындысы туралы алдағы сюжетте. Танымал қазақстандық биші Гүлжан Талпақова шығармашылығының 50 жылдығына орай әлем халықтарының биіне негізделген тұңғыш республикалық байқау ұйымдастырды. Бишілер додасы Атырау қаласында өткізілді. Астана қаласының атынан барған талантты жастар Айгерім Құлшына мен Көркем Шолышева жүлделі орындарға ие болып қайтты. Бұл олардың алғашқы жеке жүлделері. Бұл менің жеке өзімнің ең бірінші алған жүлдем. Өте қиын болды. Мені дайындаған хореографтар мысалға көп жұмыс істедік олармен, екі ай, бір жарым айдай жұмыс істедік. Жалпы би байқауы үш кезеңнен құралған. Қазылар алқасы үшін қатысушылар арасынан үздікті анықтау оңайға соқпаған екен. Жеңімпаздарды анықтау барысында қатысушыларды біраз талқыладық, арада пікірталаста туды. Бір-бірімізге ұлттық бидің бұрындары қалай орындалғандығын дәлелдедік. Мәселен, орыс, башқұрт немесе Малайзия халықтарының биін қалай билеу керектігін сөз еттік. Аталмыш байқау өріктеу кезеңі болып саналады. Өйткені бұл тек бастама ғана. 2018 жылы Гүлжан Талпақова бишілердің бұл байқауын халықаралық деңгейде өткізуді жоспарлап отыр. Мәдени өмірдің қызығын қалт жібермейтін өнерсүйер қауым назарына Қазақстанда болатын мәдени іс-шаралар туралы хабарландыруды ұсынамыз. Қазақстан Республикасы ұлттық музейінде мүсінші Марат Ғабдрахмановтың жеке көрмесі өтуде. Келемін деушілерге есік ашық. Астаналық цирк өнерпаздары қала тұрғындары мен қонақтарына Полярный экспресс атты жаңа жылдық бағдарламасын ұсынады. Астана опера мемлекеттік опера және балет театрында «Звездная музыка Рождества» атты мерекелік концерт өтеді. Біз сіздерге күнделікті мәдени өмір мен өнер әлемінің тыныс тіршілігін баяндаймыз. Ендеше келесі көріскенше аман сау болыңыздар.